Қадір, менді көрермен, ойынның 13-ші минуты жылдам гол салынды. Өздеріңіз көріп отырсыздар, техникалық ақауларға байланысты енді-енді ғана байланысқа шығып отырмыз. Жалпы алғанда... Ойын басталды, ардақты ағайындар, жаңаөзендіктер қолдау көрсетіп отырамыз. Маңғыстаулық... Ойындары өткені осыған дейін бірінші турдың матчтары өтіп кеткен болатын. Сонымен қонақтарының айып тобын көрейікші, өте қауіпті орындалды және алаңгерлерінде қақпада Нұрлыбек Аязбаев бірінші нөмірде өнер көрсетеді. 95-ші минутта есепті нөлекке жеткізеді. Сонымен алыстан тағы бір соққы бақталды. Арман Нүсіп дубль автор атанды. Арман Нүсіптің орындауындағы бұл соққы керемет орындалды. Серікбол Қапанов амал жоқ қақпа ішінен пас берудегі қателік тағы да Арман Нүсіп топталып қойды және Нүсіпке қарсы ойын тәртібі бұзылды. О, қызыл қағаз Зәмірәлі Оразбек қазір қызыл қағаз алып отыр. Тағы да Лапшин. Енді бір пас керек. Пас және қақпаға соққы. Гол! Гол, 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 гол! Мінекей қонақтар бір гол салды. Мінекей бүкіл қарарымыз атқарған Илья Лапш стандарттан салынғандығын айта кетейік. Қазір үшінші гол салды мүмкін Арман Нүсіп. Үйткені жалғыз келе жатыр. Қақпаға керемет соққы жасады. Дәлдік жетпей қалды Нүсіпке, әйтпесе жалпы алаңда. Тағы да ескерту қағазы бұл жерде. Және Ковалев. Алтайдың 2-1 футболшысы қызыл қағаз алып отқан жайы бар. Алтай футболшысына көрсетті қызыл қағазды. Қақпаға соққы. Толыққанды 11 футболшы ойнап жатыр. Алтай футболшылары тағы бір соққы. Ордабасы өз тарихында бірінші мәрте Қазақстан чемпион атанды. Қазір үшінші гол кіре ма? Иә, гол. Бұл гол, құрметті көрермен. Гол, гол, гол. Қыздыра берсе де болады, бірақ бүгін Жаңаөзен қаласында 19 градус нөлден жоғары. Мәселе шешіліп қойды. Алыстан бір соққы. Иә, Каспи ойына келген істеп жатыр. Алыстан тағы бір соққы. Енді ойына келген істеп жатыр ғой. Атырау облысында, Ақтөбе облысында, Батыс Қазақстан облысында су апаты болып жатыр және тамаша соққы маңдайша ғой. Иә, гол. Санат Жұмаханов дубль автор атанды. Есеп 4-1 болды. Жұмаханов екінші таймда алаңға шыға салып 2 гол салды. Бүгін Каспий сапында футболшылар голдарды қос-қостап соғып жатыр. Арман Нүсіп бірінші таймда көзге түсті 2 голмен. Енді Санат Жұмаханов 4-1 есебімен жеңіп жатыр. Бірінші айналымда Қайрат командасына жеңіліп қалған болатын. Қазір 5-ші гол кіріп кете ме екен? Қақпаға соққы жасалынды, бірақ қазір Алтайдың орнында 2 ойыншысы кем болса да, Реал Мадрид пен Манчестер Ситидің ойыншылары болса, бәлкім Каспий командасымен бір тең дәрежеде ойнап қалатын, бірақ Алтайдың шамасы жетпеді. Қадір мен көрермен, матч мәресіне жетті. Қорытынды есеп 4-1. Каспий 2 турда қатарынан жеңіске жетіп,